Құдағидың сынағы. Күйеу келдір, қыз ұзат, тойыңды қыл демекші. Бой жеткен қызын құтты жеріне қондыру қазақ халқының дәстүріндегі ең үлкен салт. Қызының тағдырына қатты алаңдаған қазақ ұзатар қызын барған жерінге тастай батып, судай сіңсін деп әбден тәрбиелеген. Ұзатылған қызын кеткен қыз шиден тысқары. Бізден кетті, сіздерге жетті. Енді барған жеріңді бақытты қыл балам деп батасын берген. Әсіресе оңтүстік өңірде қызды ұзата салысымен өлі тірісін береді. Ол бізден өлді, сіздерден тірілді келіндеріңіз. Сіздерге құт болып келсін деген белгі екен. Оны біздің қазақта келіннің аяғынан, қойшының таяғынан дейді. Ақылды қыз анасының атына сөз келтірмеу үшін барын салады екен де, ақымағы күлкіге қалады екен. Сол айтпақшы заманында ұзатылып бара жатқан қызына анасы бір сабақ жіп болса да үстіңе іле жүр қызым депті. Араға жыл салып артынан барған анасы қызына айтарға сөз таба алмапты. Сөздің төркінін түсінбеген қызы көзіне көрінген жіпті үстіне іле беріпті. Бұрынғының қызы екі қабат кезінде іші шермейіп әкесінің көзіне көрінуді өзіне ар санапты. Баласын босанып болған соң ғана араға жыл салып төркінің қызының артынан іздеп келетін болған. Бұл шақ қыздың анасы нағыз сыналар шақ болғандықтан ана байқұс уайымнан ызғақтап жанын қоярға жер таппайды екен. Анасының берген тәрбиесі келісті болып келіндері көңілдерінен шықса құда жағы қыздың анасына күмістен арнайы соғылған балғадай құдағи жүзік тағатын болған. Анасын көріп қызын ал, аяғын көріп асын іш деген сөз осыдан шықса керек. Келіндерінің тәрбиесі көңілінен шықпаса, құдаға, қыздың әкесіне тісі қағылмаған бас тартады екен. Бұл құдағи саған тісін бар қызыңа берген тәрбиеңде олқылық көп деген белгі екен. Оны көрген құдағи бармағын шайнап кірерге тесік таппаған. Әулие қазақ ешқашан бір-біріне ауыр сөз айтып көңілін қалдырмаған. Осындай белгілер арқылы бірін бірі сөзсіз түсінген, олқылығының орнын толтырған. Қызыңыз үшін қызарғыңыз келмесе, тәлімді жасынан тәрбиені басынан беріңіз анасы. Тісі қағылмай тартылған бастан ауырайып жоқ. Құдай содан сақтасын. Қызыңыздан құдағи жүзіңізді тағып, жүзіңіз қуаныштан бал бұл жайнап қайтыңыз. Еңбегіңіздің жанғаны осы емес пе?